сәлеметсіздер ме балалар математика сабағын бастайық жүз елу бесінші сабақ есептерді әріпті өрнектердің көмегімен шығару осы сабақта сен есеп бойынша әріпті өрнек құрастыруды үйренесің бірінші жаттығу өрнектердің мәнін тап бізге әріп бойынша өрнектер берілді а плюс в және де а көбейту в сандарды осы әріптің орнына қояйық біріншісінде бізде берілгені а дегеніміз 25, в дегеніміз 8. Енді а қосу в-ға қоямыз. 25 қосу 8, тең болады 33. 9 қосу 61, тең болады 70. 70 қосу 5, тең болады 75. 8 қосу 90, тең болады 89. 100 қосу 4, тен болады 104. Енді келесі өрнекке, яғни а көйті в-ға қоямыз. 25 көйту 8, тем болады 200. 9 көйту 61, тем болады 549. 70 көйту 5, тем болады 350. 8 көйту 90, тем болады 720. 100 көйту 4, тем болады 400. Екінші ату бұл тапсырмағында сандар әріппен ауыстырылған. Есеп бойынша өрінен құрастырып, оларды жаз. Абілігі хайванаттар бағының ересектерге арналған кіру билеті а теңге балалар билеті б теңге тұрады хайуанаттар бағына келген отбасының құрамында үш бала екі ересек адам болса қанша теңге төлеу керек қысқаша шарты ересектер билеті а теңге балалар билеті б теңге үш бала екі ересек болса қанша теңге шешуі алдымен екі ересектікін тауыламыз, аламыз яғни екі көйту а үш баланікі болса үш көйту в болады барлығын есепте үшін екеуін қосамыз яғни екі көйту а қосу үш көйту в сонда жауабымыз жақшаның үшінде екі көйту а қосу үш көйту в теңге төлеу қажет Әбілігі бөлігі кинотеатрда балалар билеті а теңге ал ересектер билеті в теңге тұрады киноға с бала және X ересек адам билет сатып алды кассаға қанша ақша төледі Қысқаш жарды ересектер билеті а теңге балалар билеті в теңге с бала және де X ересек болса қанша төлейді шешуі алдымен ересекті тауып аламыз x көбейту а бала болса с көбейту в болады сонда барлығын есептеу үшін екеуін қосамыз X көбейту а қосу с көбейту в бөлігі хайуанаттар бағындағы қояндарға A килограмм орам жапырақ және әр қайсысында с килограммнан X қап сәбіз әкелінді қояндарға барлығы қанша килограмм көкөніс әкелінді қысқаша шарты орам жапырақ а килограмм x қап сәбіз с килограммнан барлығы қанша килограмм шешуі алдымен сәбіздікін тауып с көбейту x барлығы болса с көбейту x қосу а үшінші есеп бойынша өрнектер құрастыр а бөлігі ойын сауық орталығының бірінші қабатында а дүкен бар бұл екінші қабатқа қарағанда д есе артық екінші қабатта неше дүкен бар а тең болады жиырма бір д тең болады жеті болғандағы өрнектердің мәнін тап алдымен қысқаша шартын құрастырамыз бірінші қабат а дүкен бұл екінші қабаттан д есе артық екінші қабат қанша шешуі екінші қабатты есептейміз а бөлінген д сан мәнін қойып шықсаң, сонда 21 бөлінген жеті тең болады үш жауабымыз екінші қабатта үш дүкен бар ә бөлігі ойын сауық орталығының ашылу күніне б адам ал екінші күні ашылған күнге қарағанда д есе артық адам келді екінші күнде барлығы неше адам болды б тең 326, д тең екі болғандағы өрнектің мәнін тап қысқаша шарта бірінші күні яғни ашылу күні б адам екінші күні д есе артық барлығы қанша шешуі алдымен екінші күндігін күн. есептейміз б көту д сонда тең болады 652. барлығын есептеу үшін б қосу б көту тең болады 326 қосу 652 жүз тең болады тоғыз жалпымыз барлығы 978 адам болды. Төртінші жаттығу сызба бойынша өрнек құрастырып, амалдардың орындалу ретін анықтан. Сызбаға қарап тұрсақ, бізге бірінші 141 көйту 5 есептеу керек екен. Сонда тем болады 705. 705 бөлінген 3 тем болады 235. Енді оң жағын есіптеміз. 456 бөлінген 4 тем болады 114. Енді 235 қосу 114 тен болады 349. Бесінші атыу теңдерлерді шеш. Біріншісін қарайық 700 азайту егілік тен болады 98 көйті 5. Алдымен көйті өді есептеміз 98 көйті 5 тен болады 490. Егілік тен болады 700 азайту 490. Егілік тен болады 210. Енді балалар қалған есептерді өзімізі есептеп көрек. есептеп болдық па балалар тексерейік алтыншы жаттығу амалдардың орындалу ретін анықта баған түрінде жаз және есепте амалдардың орындалу реті бойынша алдымен жақша болса жақшаның ішіндегіні орындаймыз сосын барып көбейту немесе бөлуді есептейміз ең соңында қосу мен азайтуды есептейміз балалар енді өзіміз есептеп көрейік есептеп болдық па балалар 7 жаты жаттығу саябақтағы балалар темір жолының билеттеріне қара осы бойынша қандай ақпарат айта аласын? осы билеттерге қарап отырсақ біз біле аламыз саябақтағы балалар темір жолының билетін сатып алу үшін 320 теңге төледі шолу дөңгелегі аттракционы бойынша билет алу үшін 320 теңге төлеу қажет екен екеуінің бағасы бірдей болып келеді екен сегізінші жаттығу айжан гүлназ және зәуре бірінші екінші және үшінші қабатта тұрады айжанның екінші қабатта тұрмайтыны ал гүлнәздың екінші және үшінші қабатта тұрмайтыны белгілі қыздардың қайсысы қандай қабатта тұратынын анықта бізге берілді айжан гүлнәз зәуре үш қыз және де бірінші екінші үшінші қабаттар бізге берілді гүлнәз екінші және үшінші қабатта тұрмайды онда ол бірінші қабатта тұрады онда екінші және үшінші қабат қалды және де бізге айтылды айжанның екінші қабатта тұрмайтыны бірінші қабатында гүлназ тұр айжан екінші қабатта емес онда ол үшінші қабатта екінші қабатта соңғы зәуре тұрады балалар сабағымыз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар